أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قرمت مسلمان جرتشلق بز إمام أبو حنيفانن hadisdeki dengeyi atlı sabahtan 7. sabaha geldik. Sol 7. sabahta hadis kalımları İslam alemindeki alğashka 3 asır salaf salihindar kezinde odan keyingi en İslam aleminin bedelli hadis kalımları İmam Abu Hanifa jayında ne dedi? Sonu jalgastıramız. Etkeni bu söz, bu sabah себеп болған, бұл кітаптың жазылуына себеп болған нәрсе қазір айттық, жаңағы сәләфиттік бағыттағы ұстаздар дейміз, шейхтар дейміз имам Абу Ханифаны мойындамайды. Мысалы, сәләфиттік бағыттағы осы 2000 жылдарға дейін қайтыс болған, иә? 20-шы ғасырдың аяғында қайтыс болған Шейх Албани деген Сәләфиттік бағытта хадис маманы деп танылған, өте құрметтейтін, өздері құрметтейтін кісі. Сол кісі айтады өзінің сөзінде. Аллаға мақтау болсын дейді. Мен имам Абу Ханифаның хадисте әлсіз екендігін, хадисте әлсіз екендігін ең алғашқы болып айтқан менмін дейді. Бірақ мақтанбаймын, бірақ ең алғашқы болған менмін дейді. Мақтанбаймын дейді де, бірақ ең алғашқымын деп айтып қояды екен. Бұл қалай? Демек, оған дейінгі адамдар білмей қапты. Одан оған дейінгі үлкен-үлкен таудай-таудай ғалымдар, хадис ғалымдары имам Абу Ханифаның хадисте әлсіз екендігін білмей қаптымыз да. Ол кісіге келді де несі де Эверестті ашты. Бірақ өткен сабақтардан айтып келатырык, иә? İmam Abu Hanifa'nın dengeyin ғалымдар қандай дәрежеде мақтаған. Ол кісінің хафиз деңгейіне жәнде атақ берген. Ахмад бин Хамбалдың сөзін айтты. Мұтлақ мүштахид болу үшін, немесе мүштахид болу үшін 400 мың хадис жаттау керек деді. Ал бүкіл ислам әлемі İmam Abu Hanifa'nın müştahit деп мойындаған. İmam İbn Taymiyyənin өзін айтты. İmam Abu Hanifa'nın хадисте өте жоғары қойған. İmam деп айтқан, хадисте де, фиқта да İmam деп айтқан. Ең жоғары деңгей. Сондықтан біз ғалымдарымыздың деңгейін басқа ғалымдар не деді ол жайында? Мен солмен жақсы біледі екенбіз. Сондай тақырыбымызды жалғастырамыз. Имам Хатиб-ул-Бағдади айтады. Хатиб-ул-Бағдади айтады. Айтты Хатиб-ул-Бағдади 463 жыл қайтыс болған хижри. Үлкен хадис ғалымы, хафиз деп аталған ол кісі. Танымал бүкіл ислам әлеміне. Ол кісі мындай риwayat жеткізеді. Аль-Хасан бин Сулайманнан не? Ғалымнан мынандай бір риwayat жеткізеді дейді. Қиямет тұрмайды дейді. Ілім жайылмайынша дейді. Яғни сондай бір кезең болады, ілім соңына кеңінен тарайды, дін ілімі кеңінен тарайды. Ал енді сол дін ілімі кеңінен тарайды деген не деп түсіндірді десе, Хасан бин Сулайман айтады. Хуа ілму Абу Ханифа ва тафсируху ляс-Сабі. Ілімнің жайылуы ол имам Абу Ханифаның ілімі дейді. Және хадисті тәпсірлеуі дейді. Хадисті терең білгендігі деп отыр. Ал енді қараңыздар. Сол Хасан бин Сулайман имам Абу Ханифа жайында айтқан адам өз үлкен хуфаз болған, хафиз болған. Хафизді айтты қой. Бір көз қараста 300 мың хадис жаттаған, бір көз қараста 700 мың хадис жаттаған деп айтылады.
Hafiz dedim ama oldu. Hadis mamanın en yukarı dengeyi. Al şimdi olcayında İmam Zahabi ne dedi? Karanızda biz burundan aytılıp geliyordur. Bir kalında kim ekendigin biliyor için İmam Zahabi'nin sözünü söylüyor odur. Ütkeni İmam Zahabi kay kalının kanday dengeyde ekendigin nakta aytıp beri alatın ya nakta aytıp beri alatın kalınlardın en şu betke tutarlarının biri. Nak bağasın bergen ne? Betke tutar ülken hadis kalımlarının biri. İmam Zahabi aytadı. Ol jıldız deydi. İslam aleminde hadistin jıldızı deydi. Öte hadisti mengergen, elimde mengergen Abu Ali Al-Hasan bin Süleyman. Sözler mi? Demek İmam Abu Hanifa'nı maqtap oturgan jayındagi ilimning jayiluvining sebepkeri İmam Abu Hanifa degen kisini jogari dengeyde maqtap otur İmam Zahabi. Demek bul qarab otsak İmam Abu Hanifa tafsir, hadisti tafsirlew, hadisti tusunu, tereng tusunu dengeyindegi adam. Неге терең түсіну деңгейіндегі адам? Бұған бір себеп болған. Білесіздер, имам Абу Ханифа жасық кезінде түс көреді. Өмір баянында белгілі. Қандай түс көреді? Пайғамбарымыздың сүйегін орын-орнына қойып отыр екен. Содан қорқып кетеді имам Абу Ханифа жасық кезі. Неге десе, енді білеміз, хадисте айтылған қабірді қазуға болмайды, ашуға болмайды. Мен қабірді қазушылардан болып кеттім бе деген не қорқу болады. Содан Имам Абу Ханифаның заманында Ибн Сирин деген ең мықты түс жорушы ғалым. Ислам әлеміндегі ең мықты түс жоратын ғалым сол кісіге адам жібереді. Пәленше деген кісі осылай түс көріпті деген кезде İbn Sirin айтқан екен. Қанекей осы түстің иесі мен болсам ғой дейді. Осы түстің иесі мен болсам ғой деп армандап кеткен екен. Үйткені дейді. Бұл адам пайғамбарымызды, пайғамбарымыздың хадисін тірілтіп, ең лайықты түрде ашықтап тәрсілеп беретін адам деген. Кім жайында? Имам Абу Ханифа жайында. Сосын имам осы Хатибул Бағдади Тарих Бағдат немесе Бағдаттың тарихы атты кітабында және бір әңгімені риwayat келтіреді. Халаф бин Аюб деген ғалым. Я, Халаф бин Аюб деген ғалым мынандай сөз айтады. Алла Тааладан ілім пайғамбарымызға түсті дейді. Пайғамбарымыздан сахабаларға жайылды. Sahabalardan tabiğinlerge jayıldı. Ya? Sol tabiğinlerden İmam Abu Hanifa'ga jana İmam Abu Hanifa'nın şakirtlerine jayıldı. Peygamber ilimi kimge jayıldı dep tur? İmam Abu Hanifa'ga kelip tirildi de jana İmam Abu Hanifa'nın şakirtlerine kelip tirildi deydi. Qalağan adam buğan riza bolsın. Qalamagan qalamasa aşulansın. Ақиқат осы деп тұр. Көнсеңдер де, көнбесеңдер де не? Ақиқат осы дейді. Алланың діні пайғамбарымызға түскен. Ол жайылып келіп, кімге барып тірелді дейді? Имам Абу Ханифаға барып тірелді. Ханафи мазхабына тірелді. Ал енді бұл сөзді айтып отқан Халаф бин Аюб дедік. Иә? Халаф бин Аюб ол кім болған? Халаф бин Аюб имам Ахмад бин Хамбалдың ұстазы болған екен. Яхья бин Муин мынау хадисте тау болып есептелінетін Яхья бин Муин Ахмад бин Хамбал сияқты ғалымдардың ұстазы болған хадисте. Түсіндіңіздер ма? Ол кісінің куәлігі дейді беталды болған жоқ мұны.
O кездеги мыкты гаумдар беталды бирөөгө күбөлүп бермейт. Өткөн бирөөгө күбөлүп берүү бул дин болуп эсептелет. Түшүндүңөрбү? Гаум жайында дин адамы жайында күбөлүп берүү ол дин болуп эсептелет. Аманат бул. Сондай не? Тексерип айтып атканын караңыздар. Энди Sol Khalaf bin Ayyub kim bolgan? Khalaf bin Ayyub Balh degen yerdin imamı bolgan deydi. İmam Abu Yusuf'tun şakirti bolgan eken. Karaңыздар, fiqhta İmam Abu Hanifa'nın şakirtinin şakirti bolgan. Hadiste Ahmad bin Hanbal sekildi, Yahya bin Muin sekildi. Ülken hafiz hadistin imamdarına ne bolgan? Ustaz bolgan. Ol deyt, zamanının en takva adamı et deyt. İmam Okan maktağın adam. Ya, en kulçılık etetin adam et deyt. Ol kısını Abdullah bin Mubarak katı sıylaytın deyt. Öte takva adamlar, kalımlar. Senin cennetin nesi? Sipat körünet deyip aytat deyt. Cennet adamının sipat körünet deyip Khalaf bin Ayyub kaytat deyt. Содан ол кісі қайтыс болғанда мыңдаған көп адам жиналып, иә, сол балықтың уәлиі өзі жаназасына қатысып, өзі несін табытын көтеріп мойнына салып, сондай қатты не істеген, қатты сый көрсеткен. Сонда бір оқиға болған екен дейді. Мына балықтың уәлиі Нух Вали деген қазіргі президент қой болашақ айтқанда. Сол бір халифаттың ішіндегі бір президент деді. Нух бин Асад деген кісі сол президент. Жаназасын шығарып болғаннан кейін бір дауыс естіді дейді. Ол да бір хабар. Оқиға. Ей, Нух, сен кімге намаз оқығаныңды білесің бе дейді. Сен жер бетіндегі ең абзал адамға намаз оқтың дейді. Қазіргі сол сәттегі ең жақсы адамға не істедің? Жаназа оқтың. O kim edi? Khalaf bin Ayyub. Ya? Sen Khalaf bin Ayyub'a namaz okudun dedi. Jeңiske jetkin dedi. Ülken mertebege ye boldun dedi. Khalaf bin Ayyub al ne dep tur? Paygamberimizin ilimi Abu Hanifa'ga barıptır dedi. Ahmad bin Hanbal'ın ustazı aytıp tur. Al so Ahmad bin Hanbal'ın ustazı, nemese Ahmad bin Hanbal Қазіргі сәләфиттердің жайындағы мойындаған ұстазы, Хамбали мазхабын мойындайды олар. Имам Ахмад бин Хамбалды өте тақуа деп не істейді. Қараңыздар, қандай бір несі бар, айырмашылық. Алғашқы ізгі өткендер Имам Абу Ханифаны барынша мақтап жатыр. Қазір келеді де біреу өздерінен шыққан ғалымдарын істейді. Имам Абу Ханифа хадисте әлсіз болады. Сондықтан өкінішке орай осындай система бар. Қандай система? Исламның дін дұшпандарының бір системасы бар еді. Сен исламды құрту үшін исламдағы мықты нәрсеге тиісуің керек дейді. Олар не істеді? Хадисте мықты не ол? Ғалым. Имам Бұхари кітабы. Ислам дұшпандары барынша Бұхариға тиіскен ғой. Құранға тиісуге әрекет жасады. Ары қарай Бұхариға тиісуге әрекет жасады. Төрт мазхаб имамдарына тиісуге әрекет жасады. Дін дұшпандары істеген нәрсені өкінішке орай ақымақтықпен ба, білместікпен ба, немесе көре алмаушылықпен ба, немесе бақталастықпен ба, соңғы заманда өмір сүрген, 20 жыл, 30 жыл бұрын өмір сүрген адамдар солай істеген. Соның ішіндегі кім бар? Шейх Албани бар. Енді қараңыздар. Осы имам Захаби Халаф бин Айуб жайында мухаддис, имам, фақих дейді. Машриқ, шығыс жақтың имамы дейді. Бүкіл шығыстың несі имам деп берген екен. Сондай тақуа,
adam dey. Ол кісі Яхья бин Муайин, Ахмад бин Хамбалдың ұстазы болған дейді. Яғни имам Абу Ханифаны мақтап отқан, Халаф бин Айюб жайында имам Захаби өте үлкен мақталар айтқан. Енді сол имам Захабидің өзіне келіп тоқтайық. Имам Захабидің өзіне келіп тоқтайық. Біз айттық, имам Захаби кім? İmam Zahabi, misal qarab tursan, 9-cı qarsızda, 8-cı qarsızda, 8-cı qarsızda doğulup, 9-cı qarsızda qaysı bolğan adamdardan biri. Ya? Ol kisi ülken hafiz bolğan. Yani 9-cı qarsızda, mı qarsır atavını çatastırığımız mümkün, misalı, 700-ci yılların içinde ömür sürgün. Ya? Sonda neçinci qasır boladı? 8-ci qasır boladı. Qasırın en nesi? Mıqtısı. Əsresi, qalımdarın ömür bayanın cazuda en betke tutar. En aldağı, Qatar'da qalımdarın biri. Qalımdarın ömür bayanın cazuda. Ол кісінің кітаптары бар, мысалы, Сиярыл Алам Нубала деген. Нубала деген текті ғалымдардың өмір баяны деген кітап. Тазкиратул Хуффаз дейді. Хуффаз деген хафиз деңгейіне жеткен ғалымдардың несі? Тазкира ескертпесі деген кітабы бар. Ең үлкен деңгейдегі ғалымдарға өмір баянын не жазған? Анықтама жазған. Өмір баяны қысқасы, автобиография дейміз. Ол кісі не дейді? İmam Abu Hanifa cayında. Siyarlı Alam Nubala kitabında 5. tom 239. bette bulay dey. O kısı Kufa. Mesela, Jalpı Kufa yelinde dey. En fiqhtı, mınqhtı bilgen Ali ibn Abi Talib boğan. Faqih degen, ğalım degen 6 sahaba oz Kufa'da boğan. Ya Ali ibn Abi Talib және Abdullah bin Mas'ud болған. Ең бетке тұтар сахабалардың, ғалым сахабалардың бірі. Али радиаллаһу анху Абдулла бин Мас'уд. Оның шәкірттерінен ең бетке тұтары кім болды дейді? Сахабалардың екі мықты сахабалардың шәкірттерінен ең бетке тұтары Алқама бин Қайс болды дейді. Имам Захаби айтады. Ал енді Алқама бин Қайстың ең бетке тұтар шәкірті Ибрахим ан-Нахаи болды. Ал Ибрахим ан-Нахаидің ең бетке тұтар шәкірті Хаммад бин Аби Салама болды. Ал қараңыздар, Хаммад бин Аби Саламаның ең бетке тұтар шәкірті Имам Абу Ханифа болды. Имам Абу Ханифаның Хаммад ұстазы бар, оның кісінің ұстазы Ибрахим ан-Нахаи, оның ұстазы Алқама бин Қайс, одан кейін сахаба. Қараңыздар. Одан кейін сахаба. Имам Абу Ханифа, Хаммад бин Аби Салама, Ибрахим ан-Нахаи, Алқама бин Қайс, Абдулла бин Масуд Али радиаллаһу анху. Сонда пайғамбарымыз бен Имам Абу Ханифаның арасында 4 адам. 4 адам. Және ең бетке тұтардың, бетке тұтарының, бетке тұтары болып тұр. Енді одан кейін қалай жамандауға тілі барады адамның. Жай халықтың, дінді, дінін жақсы көрген адамның қалай жамандауға тілі барады. Содан айтады, ал Имам Абу Ханифаның ең бетке тұтар шәкірті Имам Абу Юсуф болды дейді. Абу Юсуфпен ілім, хади, осы ханафи мазхаб бүкіл әлемге тарады дейді. Сол әлемге таратқан Имам Абу Юсуфтың ең мықты шәкірті. Сонымен қоса Имам Абу Ханифаның да шәкірті болып есептелетін Мухаммад бин Хасан аш-Шайбани. Ал енді Мухаммад бин Хасан Шайбанидің ең мықты шәкірті кім дейді? Қараңыздар. Имам Абу Ханифаның шәкіртінің шәкірті немесе Имам Абу Ханифаның шәкіртінің шәкірті ол Абу Абдуллах аш-Шафии. Имам Шафии.
Sözün mü? Bu sözü kim айтып отыр? İmam Zahabi айтып отыр. Ғалымдар жайында ең мықты баға берген. Ол кісінің жайында қай бір ғалымның кім екенін білген кезде İmam Zahabi'nin кітабына қарайсың. Қай бір ғалым, ислам ғалымының кім екенін білген кезде İmam Zahabi'nin кітабына қарайсың. Ал İmam Zahabi İmam Abu Hanifa жайында мен осыны. İmam Zahabi үлкен хафиз болған. Хадис білімінде ең жоғары деңгейде болған. Сол кісінің өзі не деп тұр? Мен осындай сөз айтып. Және бір кез жерінде İmam Abu Hanifa жайында былай дейді. 6-шы том 390-шы бетте. Ол Сиярул Аалам ан-Нубала кітабында. Иә? Ол кісі имам дейді. Қараңыздар. İmam dedi ma boldu. Бұрынғы ғалымдардың imam дегені потолок. Фақихул милля дейді. Діннің фақихы дейді. İslam milletinin fakihi dedi. Gasırının deyip durgan yok. Kufa'nın deyip durgan yok. İslam dininin fakihi deyip durgan. Sözler mi var? Fakih degen ne? İslam hükümlerin terin biletin adam. O İslam hükümleri fiqh bolsun, akida bolsun, tasavvuf bolsun, ihsan bolsun. Bärinen ne biletin adam? Terin biletin adam. Alimul Irak Irak elinin Kufa sol Irak'ta o. Irak elinin nesi bilgiri dedi. Ol İmam Abu Hanifa. Ol kisi hadisti köp talap etti dedi. Hadisti köp izledi dedi. Başka hadis qalımlar sıyaqıldı hadisti köp izledi. Sol hadisti izdep köp jerge sapar çekti dedi. Biz aytdık kitabımızın başında. Ata bin Abu Rabbah degen 70 sahabaga şakirt bolgan tabiinin 70 sahabaga şakirt bolgan tabiin Ata bin Abu Rabbah'tın betikke tutar şakirtlerinin biri İmam Abu Hanifa. Hadisti izdep köp sapar çekti deyip burunğu qalımlar sıyaqıldı deyip. Al endi fiqta keletin bolsaq deyip. Terin oylauğa, terin meseleler, nazik meselelerge köz jügürtüwge keletin bolsaq deyip. Ondai meselede ol kisi nömira din deydi. Tüsündir mi? Ol kisi nömira din deydi. Bükül terin ilim İmam Abu Hanifa'ga tireledi deydi. Başka adamlar, onlardan, İmam Abu Hanifa'dan başka adamlar İmam Abu Hanifa'ga olsu meselede tevildi deydi. Balaşağa deydi, karanızlar. Tevildi degen mağanası var, hayalin degen söz. Balaşağa degen mağanası. Fiqta. Al endi paygamberimiz aytdı o. Kimge Allah Taala jaqsılıq beruwdi qalasa, onda dinde bilgir fiqh faqih qılat dedi. Yufaqihu fi din dedi. Dinde terin biletin olup qaldı. Demek Allah Taala jaqsılıq bergen adamnın eñ ülkeni o İmam Abu Hanifa. Nemese eñ ülkenderin biri. Sözler mi? Sonundan İmam Abu Hanifa'ga бұрынғы кезің заманның ғалымдары ешқашан естемеген күмәнданбаған. Ешқашан естемеген күмәнданбаған. Ол мәселе қайдан туындап отыр? Күмәндану міне осы 20-шы ғасырда ғана туындап отыр. 20-шы ғасырдың аяғында. Кімнен туындап отыр десе, сәләфиттік бағыттың ұстаздарынан ғана туындап отыр. Төрт мазхабтың емес, сол сәләфиттік бағытты ұстаздарынан ғана туындап отыр. Сонда ол кісілер таңғаларлық өздері мойындаған үлкен ғалымдар İmam Abu Hanifa лайықты деңгейін беріп жатыр. İmam хафиз деп жатыр. Хадисте жоғары деңгейде деп жатыр. Сон бәрін біледі ғой негізі. Біледі негізі. Сөйтеді де бәрін жоққа шығарады да Çok İmam Abu Hanifa hadiste elsiz bulun dedi. Bu kanda ilim. Bu kay kılımda sürüngeni. Bu
Kanday adam gerçlik. Hadis kalımlarının bəri betke tutar. En aldı şeptegi kalımlarının bəri İmam Abu Hanifa bir ağızdan maqtasa, çok keletti o İmam Abu Hanifa əlsiz olan deydi. Sonunda bunu kalımlarımız aytadı fanatizm deydi. Fanatizm degen sol ekin, özüne ınağan nerseni din kılıp oladı. Unasa boldı ol din. Unağan nerseniz ol, şariqatta bar ma, dinde bar ma, jok ba aslında karamay. Unadıma din kılıp oladı. Unamasa, unamasa. Ol, jokka şıxarılmaydın nerseniz olsa da jokka şıxarıp gerek. Fanatizm degen olsa ekin. Sol adamga fanat adamga bir nerse unamasa dey. Ol jokka şıxarılığa bolmaydın nerseniz de jokka şıxarıp gerek. Sizler mi? Әйтеуір бір сылтау табады. Сондықтан Алла бәрімізді осы фанатизмнен сақтасын. Мысалы, бүкіл ислам әлемі мойындап келе жатқан бір қағида бар. Кімнің дұрыс бағытта, кімнің дұрыс емес бағытта екенін қайдан білесің? Иә? Жай халық мысалы мәселе талдай алмайды. Иә? Терең кіре алмайды Құран хадиске. Onda jay halk özünün dürüst bağıtta ekenin kaydan bilip görük? Ol dinde aytılgan şıgar, kimnin dürüst yolda ekendigi. Paygamberimizin hadisi var o, ümmetim 73'ke bölünedi. 72'si tozakta biri cennette de. Ol biri degende, sol biri kim degen kezde sahih 3-4 hadis kelgen. Menin jolum sahabalardın jolu dep kelgeni bar. Savadıl-ı Azam деп келгені бар. Түсіңіздер ма? Көпшіліктің жолы деп келгенде. Ал енді көпшіліктің қай жолда екендігін кез келген мұсылман біле алады. Яғни қазіргі ислам әлемінде көпшілік қай бағытта? Міне көпшілік 4 мазхабты ұстайды. Бірең-сараң 2-3 мемлекет қана 4 мазхабты ұстамайды. Қалған 49 мемлекет, ислам мемлекет, яғни мұсылман мемлекеттері 4 мазхабты ұстайды. Сол 4 мазхабты ұстайтын 49 мемлекет сенімде Ашари Матуриди сенімін ұстайды. Түсіндіңіздер ма? Міне көпшілік. Ал енді көпшілікті мойындамайтын, кім мойындамайды көпшілікті? Өзі азшылық болып жүрген топтар мойындамайды. Неге? Мойындаса болды, құрайды ғой. Түсіңіз бе? Автоматически мойындаса өзінің адасқан екен мойындағаны болып қалады. Сондықтан айтады, көпшілік деген қағида жоқ дейді. Ал енді сол Шейх Әл-Банидің өзі айтқан. Бұл пайғамбарымыздың хадисін мойындағанда пайғамбарымыз айтады, Алла Тағала үмбетімді адасуға жинамайды деген хадис бар. Алланың қолдауы көпшілікпен деген хадис бар. Сондай ма Алланың рахметі көпшілікпен деген хадис бар. Егер сендер талас тартыс көрсеңдер, көпшілікпен болыңдар деген хадис бар. Савадул Азам деп бұл. Жай халықтың өзі көпшілік не екендігін біледі қазір. Оған терең білімнің қажеті жоқ. Айдан ашық болып тұр. Міне дініміздің кемелдігі. Тура жолда Алла Тағала айдан ашық болып бізге көрсетіп берді. Ал жоқ, жатағымға керек жоқ ол. Неге жатағымға адамдар кіруге әуес болады дейді? Иә, сол кезде ғалымдарымыз түсіндіреді. Егер сен жатағымға кірсең дейді, екі айда саған ғалымдық дәрежесін береді дейді. Екі айда кім болып шығасың сен? Ғалым болып шығасың. Ал 2 жыл, 3 жыл болса тіпті профессор болып шығасың. Ол қалай десе, 2 айдан бастап уже 4 мазхаб имамдарының қатесін тауып бастайсың дейді. Түсіндіңіз ба? 2 айдан бастап уже 4 мазхаб имамдарының қатесін тауып бастайсың дейді. Ал бізде ше дейді. Бізде сен 2 айда әліппені бітіресің дейді. Сонда 4 мазхаб біреумен жүретін болсаң, екі айда сен әліппені бітіресің дейді.
Ғалымға қашан боласың дейсіз, ғалымға 20 жылда жетесің дейсіз. Қараңыздар. Ол жаңағы масхабтың қатесін тауып былай айтты. Айттық қой. Мүштахид деңгей 100-ші дәреже. Мұтлақ мүштахид, масхаб құру 100-ші дәреже ғылымда. Одан асқан ғылым деңгейі жоқ. Одан асқан тек қана сахабалар ғана. Түсіндіңіз бе? Ал 100-ші дәрежеге үстінен қарау үшін мына олар сондай не бергенде, үстінен қарайды ол. Масхабтың қатесін таптың, демек сен 100-ші жерден 101-ші дәрежедесің. Сен 4 масхабтың үстінен қарап тұрсың. Мына жерде қателесті, бұны алмаймыз. Мына жерде дұрыс тапты, істейміз. Мен фанатизм Құдай сақтасын. Сондықтан Алла Тағала адасудан сақтасын. Біздің ақылдылығымыз емес бұл. Ата-бабаларымыздың сондай дінге деген ықыластылығы. Ханафи мазхабын мықты ұстаған. Анау мынау жатағым өкілі келсе тарихта басын шауып отырған екен. Мұсылман ол ешкім таласпайды. Бірақ мына бүлік деген жаман екен ғой. Бүлік деп мына қазір көріп жатсыздар, талай мұсылман елі қирап қалды. Сол бүліктің алдын алу үшін қауіпті болса басын шауып тастаған деген тіпті. Ол кәпір деп айыптап отқан жоқ. Мұсылман жарайды. Сондай немен жауапкершілікпен бізге дін келді. Қазір заман басқа, иә. Құдай сақтасын, ол басын шап демейсің ешкім. Шариғат бойынша ол қазір ислам заңы жүріп жатқан жоқ. Зайырлы мемлекетпіз. Бірақ қазіргі білетін нәрсеміз өзіміздің масхабты, өзіміздің масхаб имамын, ғалымдарымызды жақсы білуіміз керек. Жақсы білуіміз керек. Соған Құдайға шүкір деуіміз керек. Алла Тағала ескермегендеріміз амалды нәсіп етсін. Субханакаллаһумма ва бихамдик, нәшһаду ан ла илаха илля анта, нәстағфирука ва нәтубу илейк. Амин. Аллаһумма